Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Мемлекет басшысы саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау үшін арнайы мемлекеттік комиссия құруды тапсырды. Бұл туралы Қасым-Жомарт Тоқаев 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай жариялаған үндеуінде атап өтті. 100 мыңға жуық азаматымыз қуғын сүргінге ұшырап, соның 20 мыңнан астам атылды. Жазықсыз, жазаланғандардың қатарында Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұхамеджан Тынышбаев, Міржақып Дулатұлы, Тұрар Рысқұлов сияқты көрнекті мемлекет және қоғам қайраткерлері, басқа да ұлт зиялылар бар. Отанын сатқандар, әйелдерінің Ақмола лагері сол жылдардағы қатыгездік пен жауыздықтың қара таңбасындай болды. Мұндай саяси тұтқындардың жақын туыстары, әйелдері мен балалары қамалды. Бүгін біз ұжымдастыру жылдарында аштыққа шырағандарды, сондай-ақ туған жерінен кетуге мәжбүр болғандарды да еске аламыз. Бұл зобалаңның қасіретін 3 миллионға жуық адам тартты. Тарихи әділдікті қалпына келтіру жұмыстарын аяқтап, саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау үшін арнайы мемлекеттік комиссия құруды тапсырдым. Біз жазықсыз жазаланғандардың әрқайсысын еске сақтау арқылы ғана кемел келешекке жол ашамыз. Болашақтың берік негізі тәуелсіздіктен бастау алады. Өткен ғасырдағы ең қилы кезеңнің бірінде жазықсыз жапа шеккендердің рухына тағзым ету баршамыздың перзенттік борышымыз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мамырдың 31-і ашаршылық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алатын күн. Бұл атаулы дата осыдан 23 жыл бұрын тұңғыш президент жарлығымен бекітілген еді. Жеті кезеңді қамтыған репрессия тұсында 40 миллион кеңестік ер азамат қудалауға ілікті. Олардың 3 миллион 500 мыңы қазақтың белсенділері еді. Саяси қуғын-сүргін Қазақстанда 1928 жылы алаш қайраткерлерін тұтқындаудан басталды. Оларға буржуазиялық ұлтшыл деген айып тағылды. Дәл осы жылы бірден 44 алаш ордашы тұтқындалып, оның төртеуі ату жазасына кесілген, қалғандары түрмеге қамалыпты. Ұлт зиялыларының екінші тобы 1930 жылдың 42 қазан айларында қамақ қалынған. Бірінші алаш зиялыларын құртқан. Одан ең үлкен террор деп аталады 37-38 жылдар. Тоталитарлық жаңа жүйе қалыптасқан Қазақстанда. Бір билікке бағыну, бір адамның айтуына табыну, жаңағы солар не пландаса жүйемен осынша адамды құрту керек десе, соны орындап отыр ғой. Күніне мысалы басында 38 адамнан атып отырса, қуғын-сүргін жаңа репрессияға ұшыртып, ол қуғын-сүргін жаңа сотталғандарын, немесе азап шеккендерін айтпағанда. Ал кейінде 60 адамға дейін жеткізген ғой бір күнде атылдың. 1937-1939 жылдары қазақ зиялыларынан бөлек қатыгез саясат кесапатынан олардың жақындары да жапа шекті. 1938 жылы Қазақстанда 25833 адам партиядан шығарылды. Олардың 8544-іне халық жауы немесе сыбайластары деген айып тағылған. Зерттеушілер дерегіне сүйенсек, осы кезең аралығында Қазақстанда 103 мың адам қуғын-сүргінге ұшырапты. Тағы 25 мыңы атылған. Нақты оқыған бәсекеге қабілетті, алдыңғылары 9 тілді білген, еуропалық мәдениетті игерген озық тұлғалар өлім жазасына кесіліп атылды. 759 мың азамат сол заманда мынау түрмелерге қамалған, соның ішінде әйелдер Алжир ГУЛАГ жүйелерінде азап шекті. Біздің қазақтың 179 әйелі, яғни алаш қайраткерлерінің оқығандардың әйелдері мен балалары азап шеккен болатұғын, біз бұны ұмытпауымыз керек. Жалпы 40 миллионнан астам кеңес азаматы бірнеше кезеңді қамтыған зұлматтың құрбаны болды. Олардың 4 миллион 500 мыңға жуығы қазақ саяси белсенділері еді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы. 31 мамыр қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Кеңестік геноцид кесірінен қазақ халқы өлшеусіз зардап шекті. Дерек көздері қолдан жасалған аштық пен қуғын сүргін жылдары 3 миллионнан аса адам қырғынға ұшырап, 1 миллиондай азаматтың босып кеткенін айтады. Зұлмат заманның деректерін зерделеп, ұрпақ жадында жаңғырту бүгінгінің парызы. Қасіретті тарихтың табы қалған Балқаш өңіріне тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы барып қайтты.
Ашаршылық жайлаған аштық пен қуғын сүргін жылдарын қазақ халқы зұлмат заман деп атады. Енді кеңестік сұрқия саясат даладағы 40 миллионнан аса қарамалдың құлағынан қан шығартпай, қамбат ола астықтан бір түйір дән шығартпай, ұжымдастыру дегенді желеу етіп, ашаршылықты қолдан жасады, халықты қынадай қырды. Ойлаңызшы, бұдан асқан қандай зұлмат, қандай нәубет болсын. Сол кезде дастарқандағы дәм атаулыны ұмытқан ел ашаршылықта, аштықта, амалсыздан, аспанда ұшқан мен жерде жыбырлаған жорғалағанның бәріне ауыз салуға мәжбүр болды. Тіпті сол кезде кейбірі бауырет баласына қол салды, тіпті кейбірі осындай қара жолдың бойындағы ұрымтал жерлерді пайдаланып, кәдімгі аң аулаған сияқты адамдарды аулап, етін азық етті деген аңызға бергісіз ақиқаттар ел аузында айтылады. Мына мен тұрған жер дәл сондай қанды тарихтың табы қалған Балқаш өңіріндегі Ойбай Шенгел деп аталатын жер. Иә, дұрыс естіп тұрсыз, Ойбай Шенгел. Енді бұл жер неге олай аталды? Әңгімені ары қарай тыңдаңыз. Бұл біз тұрған жер Аққол ауылынан Бақанас бағытына қараған ескі күре жолдың шамамен 7-8 шақырымы. Жолдың екі бетін түгел иттұмсығы өтпейтін топ шеңгел қымтап тұр. Ел аузында айтылатын осы бір сұмдық әңгімеге арқау болған оқиға да дәл осында орын алған. Неге Ойбай Шенгел деп аталды дегенге жауап міне. Себебі 30-31 жылдары осы ұрымтал соқпақты ашыққан адамдар паналап, жан сақтап қалу үшін жолаушыларға ауыз салған деседі. Көзі қанталаған әлгі адам жегіштер айбалтасын ала жүгіргенде зәре құтышқан жаяу жалпы жүргіншілер Ойбай Шенгел деп дауыстап қашатын көрінеді. Ел аштықтан қырыла бастады. Сол кезде енді қа деген кісі бопты, енді оны ел аңызғып айтып жүр. Сол адам айбалтасымен келеді екен, дағы елді өлтіреді екен. Ал ана Сарыбай деген кісі бопты енді. Ол кісі мылтығы бопты. Сол мылтығы менен шиті мылтық атып кеп болады екен. Ана ішіндегі енді қоңдылау деген атады ғой. Салыстырмалы түрде қоңды онды да. Содан кейін ел Ойбай деп қашады екен. Мына маңайдың бәрі Шенгел ғой. Ана Шенгелдің арасынан Ойбайлап қашқан ел деген сөзден кейін де мына Ойбай Шенгел атанып кетті. Бұл өзі ұзыннан ұзақ. Мынау жағында анау бір 5-6 километр мына жағына созылатын болса, төменгі жағы анау Аққол ауылына дейін созылып жатыр. 1928 жылғы санақта Балқаш өңірінде 84 мың халық бар деп жазылса, ашаршылықтан кейін тек 12 мың адам қалды делінеді деректерде. Демек, азып тозған ел аяусыз қырылған. Тарихшыларда осы айтуға ауыз бармайтын адамға адамның етін жегізуге дейін барған кеңестік зұлматтың әр өңірде болғанын растайды. Бір куәгердің, мынау Семей облыс Ақсуат ауданында жазады, сол түске қарай бір көршімнің үйіне кірсем, қазанда бірдеме қайнап жатыр екен деп. Себебі қазанда ол кезде ет пісіріп жейтін адамдар өте аз болған, себебі малдарының барлығын барын жеді, қалған үкіметке өткізді деген сияқты. Сонда қақпақты ашып қарасам дейді, баланың қолы көрінеді дейді. Сонда жаңа кісі ер болса да сол жерде тауып құлақпаған. Яғни қайнап жатқан сонда баланың еті. Балқаш өңірі осынау сүрімсіз жылдардың талай қасіретті естелігін қойынына бүгіп жатқан тарихи оқиғаларға бай мекен. Тарихшылар асыра сілтеген ұжымдастыруға қарсы ел бойынша 380-нен аса көтеріліс орын алғанын айтады. Әне сол қиянатқа бас имей, қияметке жол алған боздақтар осы өңірде де аз болмаған. Соның бірі 1929-30 жылдардағы Көшербай Қарамысып пен Қуат Әйнековтер бас болған әйгілі Аққол көтерілісі. Бұл оқиғаны жазалаушы отряд тып-типыл тыныштандырып, қатысушылардың атқанын атып, қалғанын жер аударды. Алайда ел азаматтары соңғы тағдырлары не боларын біле тұра жасаған осы ерен ерлігімен өктемдікке бас емес ұлттың өрлігін көрсетті дейді зерттеушілер. Ал енді сол кезде болды, белсеніп шыққан жігіттердің бәрі енді сол кезде ұсталды. Ұсталды. Енді ол жерде атыс болды, біраз енді қырғын болды. Аққол көтерілісінің өзінің тарихи орны бар. Мына Шоқпар көтерілісі, Ырғыз көтерілісі, Созақ көтерілісі сияқты. Бұл тұста ескі Аққол ауылының шетіндегі пошта үйінде орын алған мына сұмдық оқиғаны да айта кетпеуге болмас. Сол кезде көтеріліске қатысқан 11 адамды бір түнде өлтіріп, өздеріне қаздырған шұңқырға көміп тастаған. Мезгілсіз ажал құшқан жазықсыз аруақтардың ұзаққа дейін күңіренгені ел аузында әлі күнге дейін айтылады.
баябнау Исках көлдің орын дейді, осы алды. На жерде почта біздің әжелеріміздің, үлкен шешелеріміздің айтуынша естуіміз ғой енді біздіке де. Мынау почтаның орны болған деп көрсетіп едік үлкен әжеміз. Почтаның орны ана жерге апарып, анау қуыстағы орынға апарып, 11 адамды атқан. Оның ішіне атылғаны бар, оның шабылғаны бар дейді. Сонда кабинетті қазып қойып, ішінен ата берген деп айтатын әжелеріміз шетінен. Соны естігеніміз өзіміздің. Сонан кейін бұл жердің неше күнге дейін көміп кеткеннен кейін неше күнге дейін орны күңкілдеп жаңағы. Күңіреніп жатқан ғой, сол бір звуктар шығып жатады ма, енді оны бір дыбыстар шығып жатып, бір адамның дауысы ма, кім біледі оны. Сондайлар әйтеуір сөйтіп көңіреніп жатқан деп айтады әжелеріміз, айтатын соны естігенбіз. Көтеріліске қатысқандар 1989 жылы толықтай ақталып, еңселі ескерткіш тұрғызылды. Алайда мына 11 адам көмілген жер мүлде назардан тыс қалған. Жанашырлар адам жерленген әруақты жерді мал аяғына таптатпай, тым болмаса құзырлылар қоршап қойса деген ұсыныстарын айтады. Сол әлімдей малдың тұяғы астында жатыр. Білмеймін енді. Мен бұны бұл кезінде ауданның әкімінде де айтқан, бұл мәселені алдына қойған. Оның кейін жетісу, облыстық жетісу газетіне де жаздым, бұл ескерткіш орнатылды, бірақ деген мақала. Енді одан бері де біраз жылдар өтіп кетті, бірақ әлі білмеймін неге қозғалып жатқандар. Енді ескерткіш орнатылғаннан кейін ар жағында бір кәдімгі қоршап, оның кейін сол жерде кімдердің атылғанын, аты жөндерін жазып қойса өте тамаша болады. Ұлт үшін тіл анасы болғанда тағлымды тарихы атасы болары сөзсіз. Біз кеңестік жүйеден аяусыз қиянат көрдік. Сондықтан өткен бұралаң жолды білмей, болашаққа дұрыс бағдар жасай алмаймыз дейді тарихшылар. Бұл 31 мамыр қазақ халқы үшін, ұлты үшін азалы қаралы күн. Бір сөзбен айтқанда, бұл ұлтты жоспарлы түрде жойқын саясатпен қазақ ұлтының көзін жою процесі болатын бұның барлығы. Өкінішке орай оны жүзеге асыра алмады. Қазақ әлі тірі мінекей. Сондықтан бұл қуғын сүргінді немқұрайлылықпен қарауға болмайды. Тарихтан сабақ алуымыз қажет. Біз тарихтан сабақ алмағаннан кейін елдің болашағы өте бұлыңғыр болады. Иә, 6 миллион қазақтың 3-тен 2-сін жер бетінен жойып жіберген бұл қасіретті кезең еш уақытта ел жадынан өшпейді. Қайта кейбір ақтаңдақ тұстар зерттеліп толығады деген сенімдеміз. Осылайша ұрпақ баба тарихына тағзым жасап, өткеннен сабақ алып отыруы тиіс. Құрманжан Қасымжанұлы, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Саяси қуғын сүргін сонау 20-шы ғасырдың алғашқы жартысы қазақ даласына аз қасіреті әркелген жоқ. Қолдан жасалған нәубет сол кездегі небәрі 6 миллион қазақтың тең жартысын қынадай ғырып салды. Ақтаңдақ тарихтың бұл түсі бүгінгі ұрпаққа таныту міндет. Өз кезегінде Жетісу телеарнасы ұлт нәубеті тақырыбын үздіксіз зерттеп зерделеп келеді. Қолға алынған арнайы жоба Жетісу жұмбақтары арқылы соңғы 4 жылда Жетісу жерінің талай жұмбағын ашты, тау тасын таспалады. Алғашқы нәубет қазақ даласына қара шекпенділерді қоныстандырудан басталды. Бұл 1906 жылғы Столыпин реформасы. Қазақтың шұрайлы жеріне көз тігіп, Шалғайдағы отар аймақтарға орыс шаруаларын қоныстандыру көзделді. Сол кезде Ақмола, Торғай, Семей облысына Ресейден 430 мың аса отбасы көшіп келді. Ресейлік империя тұсында сияқты Қазақстанда да, яғни кеңестік өкіметтің алғашқы 10 жылдығында осы келімсектердің саны көбейді. Ол түсінікті деді, себебі қазақтың жері кең, яғни осы жерге қалай болса солай келімсектерге жер телімдерін беру арқылы орналастыру, былайша айтқанда кеңес өкіметіне де тиімдеді. Зобалаң ғасыр зұлымдығы 1916 жылы да көрініс тапты. Бірден ұлт азаттық көтерілісі бұрқ етті. Қызыл мен ақтың арасындағы қырғында тағыда қазақ қырылды, тірісі өлердей тірлік кешті. Ашқұрса халық бірінің етін бірі жеуге дейін барды. Зұлмат дегеніміз қолдан жасалынған дейді. Оның ең басты идеясы қайда жатыр? Қазақты құрту. Мұны дала керек, қазақ керек жоқ. Сонда қазақты құртып, бұны ашық айта алмайды. Қазір біз енді 12 миллионды қазақ болып қалдық деп қуанып жатырмыз, бөркіміз аспанға қалдырып. Бұл жерде 120 миллион қазақ тұру керек еді.
Налалы қазақ жалалы болған ақтаңдақ тарихтың бұл тұсы зерттеу фильмінде толық қамтылған. Белгілі журналист Серік Әбікенұлының бастамасымен қолға алынған туынды 2016 жылы таспаланды. Редактор әрі жүргізушісі Гүлжан Қызайбай бүгінге дейін айтылмаған тың деректерді тауып көпке ұсынды. Алматыдағы бұрынғы НКВД түрмесі мен НКВД ғимаратына дейін барып бүгінгісін көрсетті. Бұл материалда негізінен жаңағы 1917 жылдан бастап 1940 жылдың арасында осы бір 20-25 жылдың арасындағы тарихты таспалауға ұмтылдық. Ашаршылықтан қырылды, саяси қуғын сүргін жылдары қанша жаңағы алаш арыстары жазықсыздан жапа шекті, солардың бәрінің жаңағы статистикасын жинақталған бір тележоба болды. Ұрпаққа ұлтқа қасіретін ұқтырар жоба болған емес. 2017 жылы жетісу жұмбақтары қолға алынды. Арнамыздың төл туындысы арқылы сіресіп жатқан небір деректердің көбесі сөгілді. Аңыз тұлғалар есімі елге танылды. Мыңғатбарлы тау мен тасының да тарихы таспаланды. Кісі қырылған, қыз құлаған Омарбек Мерген аңыздарына фильм түсірілді. Бір қолды бастап шыққан адам ол батыр ғой. Бізге қазіргі кезеңде ұрпағымызға сол адамдардың батыр келбетін қалыптастыру керек. Күрескер келбетін қалыптастыру керек. Әйтпесе, осынша адам аштан өлген, осынша адамды атып тастаған деп, тек қана тұнжыраумен, жылаумен келе жатырмыз да, ал соның тасасында қазақтың өрлігі, қайсарлық, батырлығы қалып барады. Зұлмат жылдар запыраны бүгін ертең біте салатын іс емес. Азалы тарихты бүгінгі ертеңгі ұрпаққа ұғындыру ортақ парыз. Бұл тұрғыда жетісу арнасы ұдайы тың деректер мен хабар деректі фильмдерді көрермен назарына ұсынып келеді. Кәмшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, жетісу арнасы, Талдықорған. 10 000-нан аса жетісулық саяси қуғын сүргін құрбаны болған. Оның тең жартысынан астамы жазықсыз атылып қаза болды. Зобалаң жылдары жетісу өңірі үшін үлкен қасірет әкелді. Мұны әр ұрпақ білуі тиіс. Сондықтан облыста осы кезеңді қамтитын үш мұражай бар. Ильяс Жансүгіров пен Мұхамеджан Тынышбаев музейі мен Талғар ауданындағы Жаңалық ауылында саяси қуғын сүргін мұражайы. Мынау Ильяс Жансүгіров атындағы әдеби мемориалдық мұражайы Талдықорғанда 1984 жылы ашылған. 5 бөлмелі ғимарат түгел қазақ құлагерінің өмірі мен шығармашылығына арналған. Мұнда ақын тұтынған заттар мен кітаптар бар. Ең құндысы архив материалдарының көшірмелері, фотосуреттер, саяси қуғын сүргінге ұшырап, жазықсыз атылып қайта ақталған құжаттары. ДВД-ға, Астанаға біз жазып, осы Алматы облыстық ішкі істер департаментінің аналитикалық сараптама орталығының арқылы біз осы Ильястың тәркіленіп алған құжатын осы музей қорына алдық. Музей жаңағы паспорт 36 жылы берілген, 37 жылы тәркіленіп алды. Сонда бірақ жыл ғана Ильяс өзі қолданған, бірақ та паспорттың өзі 41 жылға дейін жарамды екен. Паспортпен бірге Ильястың жаңағы түрмеде түскен соңғы профиль, янфас дейміз ғой, екі жақтан түсірілген соңғы жаңағы сүйреті түп нұсқасы осы музей қорында сақтаулы. Айта кетейік, Ильяс 1937 жылы халық жауы деген айыппен 11 тамызда қамауға алынды. Ал 1938 жылы 26 ақпанда ату жазасына кесілген. Сол күні жазушы Бейімбет Майлин, тұңғыш драматург Жұмат Шанин де аталған. Бір күнде жазықсыз 37 адам бір адамның қолынан қаза тапты. Бұл тізім әлі күнге сақтаулы. Айта кетейік, бұл музейде 6 000-нан аса экспонат бар. 2300-і негізгі қор болса, 100-ге жуығы Ильясқа қатысты тың деректер. Мамандардың айтуынша, жыл сайын Ильяс Астанушылар қатары көбейіп келеді. Соған байланысты ақынның ашылмаған қырлары зерттеліп, танылып жатыр. Ал мына облыстық өлкетану музейі. Мұхамеджан Тынышбаев есімі 1993 жылы берілген. Биыл 27 жыл. Мұнда 1937-38 жылдары саяси қуғын сүргін құрбандары жайлы ақпарат сақталған. Оның ішінде жетісулық жерлестеріміз Мұхамеджан Тынышбаевтан бөлек Ильяс Жансүгіров, Жұмахан Күдерин, Барлыбек Сырттанов сияқты қазақтың бетке ұстар азаматтары бар. Сталиннің саяси тапсырмасымен атылған қазақ зиялылары жайында мұражайдың жетісу кеңес дәуірі кезеңі бөлімінде қойылған.
Мухаммеджан Тынышбаев Алаш қозғалысының негізін қалаушылардың бірі. Қазақтың көрнекті саяси және қоғам қайраткері. Тарихшы ғалым. Қазақтан шыққан тұңғыш теміржол қатынастарының инженері. Сталиндік зобалаңда 1930 жылы 3 тамызда тұтқындалып, 5 жылға сотталып, Воронежге 5 жылға жер аударылады. 1937 жылы қарашайында қайта тұтқындалады. Ташкент түрмесінде халық жауы деген айыппен атылады. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне орай, жыл сайын ұрпақтары мұражайға келіп, кездесу өткізеді. Мамандардың айтуынша, Тынышбаевты зерттеушілер аз. Қоғам қайраткері жайында тың деректер әлі де көп. Тынышбаевтың ұлы келген Уфадан бізге жаңа өзінің жазған кітабын әкеп тастады, берді. Ол кітапта жаңа өзінің 2 жасында жетім қалғанын айтады. 2 жасында әкесін Воронежге алып кеткен кезде анасы бәрі бірге болған екен. Ал соның кейін оларды қайтарып жіберген екен. Соң ол атасының қолында Уфада болған екен. Тынышбаевтың жолымен деген аталған бір экспедиция қатысамыз деп ұсыныс беріп жатырмыз. Тарихсыз ел ертеңі бұлыңғыр. Елбасы бастамасымен 2018 жылы Талғар ауданындағы Жаңалық ауылында саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған музей ашылды. Жалпы алаңы 635 шаршы метр. Мұнда жазықсыз жазаланған 4125 адамның аты жөні мәрмәр тасқа қашалып жазылған. Олардың қысқаша өмірбаянымен де осы жерде танысуға мүмкіндік бар. Сталиндік лагерлеріндегі тұтқындардың өмірі 4 диорамада ашып көрсетілген. Жаңалық ауылында атылып, жерленгендердің жеке заттарын да осы залдағы тақырыптық бөлімдерден кездестіруге болады. Мадина Берікқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қуғын сүргін жылдар аяқталғалы ғасырға жуықтады. Кеңес үкіметі бірнеше миллион қазақ азаматын қырды. Тарихи елді мекендердің атауын өзгертті. Әйтсе де қазіргі таңда ресми түрде тіркелмеген, бірақ ел білетін және білмейтін тарихи орындар да бар. Бір қатары Жетісуда. Совет үкіметі кезінде көптеген қазақ жер атауы өзгертілген, бірақ қуғын сүргін жылдарынан қалған ресми тарихқа ілінбеген тарихи орындар көптеп кездеседі дейді тарихшылар. Мәселен, Еңбекші Қазақ ауданы Ашыбұлақ ауылындағы Киікбайдың аузы жайлауында Будённый әскері қырғын салған. 1919 жылы жұма күні мешітке жиналған халықты қалың әскер 3 шақтан қоршап, пулеметпен атқан. Ол жер әлі күнге елеусіз, белгі де жоқ. Қырғын болған жерлердің бәрі ол халықтың тарихи жады ғой. А халықтың тарихи жадын қалпына келтіру үшін сондай орындарға белгі қойылу керек. Бұл не үшін болды, не үшін керек? Сол үшін сондай болған тойғалардың орындарын, және белгі бір адам аттарына байланысты жер атауы туындауы мүмкін. Яғни ол тарихи топонимика ғой енді. Сол жағынан оларды қою керек. Одан кейін кезінде мына Ресей империясының саясаты іске асылды. Одан кейін мына Совет үкіметі жалғастырды. Бұрынғы өзінің тарихи атауларын өзгертіп жаңалықтар беріп отырды. Сонда мысалға ол бұрын атауы қалай еді? Халықтың арасында сақталған бұрынғы атауларының жаңағы қалпына келтіру керек. Тарихшы революционер Марат Жектің естеліктерінде Байсерке елді мекенінде де халықтың жазықсыз атылғаны жазылған дейді. Кеңес үкіметінің қызыл әскері ауыл ақсақалдары мен балаларына дейін қырып тастаған. Шелек өңірінде Байсейіт, Сөгеті және Малыбай ауылының тұрғындары қуғын сүргінге ұшыраған. Шон жақта дүбін асу деген асу болған екен. Асу бар. Сонда мысалы осы шекарадан өту барысында сол жағында қатты қырғындар болған. 84 жылы бір топ ел шекара бөлінгеннен кейін Қытай мен Ресей қазақ жерін екіге бөліп сондай шекараны атты ғой. Сол кезде шекарадан өту барысында сол жағы бір күннің өзінде сол 84 жылдың шілде айында сол жағы 50-ден аса адам қырылып кетті. 4600 қой тәркілеген. 26 түйе дейді, 350 сиыр дейді, 150 жылқы дейді тәркілеп, ал 50-ден аса адам қырылып кеткен. Ресми деректерден болмаса да үлкендердің әңгімесінен Тұзкөл қырғыны жайлы естуге болады. Азамат соғысы жылдары Нарынқол өңірінде большевиктер жергілікті тұрғындардың бірін қалдырмай өлтірген көрінеді. Алайда ресми ешбір жерде бұл туралы ақпарат жоқ. Сондай-ақ кейбір тарихи мекендер өз атауымен емес орысша аталады. Сол себепті тарих зерттеушілері тарихи орын алған жерлерге арнайы белгі қойып, ескі атауын беру керектігін айтады. Тарихтың жадын ұмыттыру үшін, халықтың жадын ұмыттыру үшін, өткен тарихын ұмыттыру үшін сондай саясат жүргізді ғой. Ал қазіргі кезде тәуелсіздік жағдайында бұрынғы тарих атауларының орнына қалпына келтіру керек. Өйткені ол біздің ұлттық тарихымыз үшін, ұлттық жадымызды қалпына келтіру үшін ол маңызды нәрсе. Ондай мына біздің Жетісу облысында да Жетісу өңірінде жеткілікті. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы.
20-шы ғасырдың басында қазақ даласында 3 мәрте ашаршылық болды. 1917-18, 1921, 1922 және 1931 және 33-ші жылдар. Соңғысында Голощекин сталиндік қолдан жасалған аштықтан 2 миллионнан астам адам қазақ қырылды. 1 миллион 800 мыңға жуық қазақ шетел асты. Нәубет жылдары ардагер Ғабдулла Байнусеровтың атасы мен әке-шешесі Қытайға жер аударылады. Туған туыстары небір қиыншылықты бастан өткереді. Әкемнің ағасының әйелі бір осы жаңағы бір жапырақ нан табылмай баласын жатқызып қойып, соны іздеп, қолына жеткен тиген нанын сол балама келіп берем деп, жаңағы баласына жете алмай қолын созған кейінше сол жерде қолында бір үзім нан дейді. Кейін әлгі тауып алады ғой, тауып алған кезде бала да өліп қалған, ана да өліп қалған, бір үзім нанды сол баласына созған кейінше қайтыс болып кеткен екен. Бұл менің жаңағы Бинор әпкемнің айтуы бойынша соны жерледік деп. Ашаршылықтың назабын Ғабдулла Байнусеровтің туған туыстары осылай тартқан. Көрген қорлық, шеккен бейнет, шоқшылықтың ашы дәмін көрген, қиыншылықта сенделген жұрт шөп тамырында нәр еткен. Ғабдулла Ақсақалдың айтуынша туыстарының біразы аштықтың құрығына іліксе, ең жақын ет жақындары зобалаң жылдары қырылып шекір асқан. Дүрбелең жылдары ел үркіп Қытай асып жатқан кез. Кеңес өкіметі орнағаннан кейін 75 жастағы Ғабдулла қарияның атасы Балабек туған жерінен жер ауды ар көріпті. Бар мүлкімді ортаға салсам да өзінің туған жерінде боламын деген. 1925-30 жылдары Голощекин елге келіп, асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деп бүкіл қазақтың қолындағы мал жан тартып алып салық салады. Сол жылдары үкімет Балабек Байнусерұлына ет, май, бидай салығын салады. Ет пен май салығын өтеп болған Балабек бидай салғын өте алмайды. Өйткені ол кезде қазақтар егіншілікпен айналыспаған. Содан барлық салықты өткізеді. Өткізіп, тек қана астық салығын толтыра алмайды. Орнына ет құяйын, май құяйын дегені болмай, сол кездегі жаңағы қызылдардың, батырақтар дейді ғой, батырақтар бұл әдейі Совет өкіметіне өзінің ішкі қарсылығын жасап отырған адам тағып қойған астығы бар, соны әдейі бермей отыр деп жаңағы түрмеге қамап жер аудармақшы болады. Жаңа өкіметке қарсы деген желеумен Балабек қарияны ұстайды. Бұрын дүкен болған бір бөлмелі темір шарбақпен бекітілген үйге қамайды. Қашайын десе терезесі кішкентай, адам сыймайды. Ертесі күні Жаркенттегі түрмеге апарып қамап жер аудармақшы болады. Қыстың күні ақырған ақпан, түнде бөлме ішінде теңселіп жүрсе жер ошақты байқайды, мұржасын теуіп құлатады. Жарық түспей, тесігін шалғымен кеңейтеді. Адам сиятындай болғанда үй төбесінен шығады. Жаңағы үйдің үстіне шығады. Содан енді секіріп түсейін десе, енді мертігіп қалам ба дейді де, ішігін жерге тастап, соның үстіне қарап түседі. Қоңыржорға аты бар екен, сол қарама қарсы үйге де байлап қойған екен. Сол адамның жаңағы дыбысын естіп оқыранады. Барып мініп кетейін дейді де, ай үй тұрып ел нетіп ұсталып қалам ба дейді де, ол аттың оқыранғанына да қарамай жаяу барым деген жерге өзіңге түседі. Сол күні әйтеуір неге астында түскен әйтеуір малды мінеттіп бала шағасы менен Қытайға өтіп кетеді. Осылайша Ғабдулла қарияның атасы мал мүлкінің бәрін тастап бала шағасын алып Қытай асады. Міне атамның шекара асу себебі осылай дейді ол. Сол жылдары Ғабдулла қарияның туған туыстары елде қалып аштықтан қырылады. Ал ата-анасы нәубет жылдарды жеңіл өткереді. Тек барлық қиыншылықты Қытайға өткен соң кешеді. Сол 30 жылға дейін ол кезде малды ортаға алған жоқ, анша қиыншылық көре қойған жоқ.
малды алып жаңағындай салық салғаннан кейін барып сондай түрмеге түсетін болған кезде содан қашып шығып жаңағы Қытайға барғаннан кейін қиыншылықтың барлығын сонда көрді ғой. 1949 жылы мен 4-5 жасымда мен жақсы білем атам қайтыс болды. Сол кісінің енді айтып отырғанына қарағанда енді көрмеген қиыншылықтары жоқ. Қытайдың жаңағы шеріктері келіп те алым-салық алып кетеді. Сол жердегі жаңағы бұрыннан жүрген чонжорлар да жаңағы Қытайдан мына Совет өкіметінен келген деген жаңағы желеуін етіп чектей бастайды. Иә, айту да есту де қиын. Зұлмат жылдардағы оқиғалар мен ашаршылық нәубетінен аман қалған ұрпақтың естелігі бұл. Қалмақтың тепкісін көп көрген. Бостандық үшін көп қырғынға ұшыраған қазақ халқы 60-70% жоғалтты. Мың өліп, мың тірілген қазақтың тарихтағы қара таңбалы күндерін Ғабдулла ата көрмесем де, естігенде денем түршігеді дейді ол. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу қатаңдатылды. Оқушылардың ата-аналарына шектеу қойылды. Олардың мекемеге келуіне тыйым салынды. Білім саласы мамандары елде тараған пандемияға байланысты осындай шара қабылдауға мәжбүрміз дейді. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте айтылды. Білім сынағы 20 маусым мен 5 шілде аралығында өткізіледі. Түлектер тестті онлайн емес, бұрынғыдай мамандар бекіткен ғимаратта тапсырады. Бірақ нысанға кірмес бұрын 5 кезең бойынша тексеріледі. Дене қызу өлшенеді, қолына антисептик себіледі. Аяқ киімі хлормен сүртіледі. Сыртқы киімі дезинфекцияланады, медициналық маска таратылады. Аудиторияда арақашықтықты сақталады. Айта кетейік, өңірде ұлттық бірыңғай тестілеуі 11 мыңнан аса мектеп бітіруші тапсырады. Талап қатаң. Тестілеу уақытында тыйым салынған заттармен бала анықталатын болса, ол балада тесттің қорытындысы жойылады. Сол сияқты 25 тамызға дейін бейне жазбаларға талдау жүргізіледі. Сол 25 тамызға дейін мектеп бітіруші түлек сол бейне жазбада тыйым салынған заттарды пайдаланып отырған болса, онда баланың білім беру грантына да жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуге балдары жойылады. Сондай-ақ 2019-20 оқу жылын аяқтаған 9-11 сынып бітірушілеріне аттестаттары 3-4 маусымда соңғы қоңырауды табысталады. Салтанатты жиынға тек 20 минут бекітілген. Хабарымыз жалғастырамыз. Панфилов ауданында онлайн қабылдау оң нәтиже көрсетіп келеді. Жоба қолға алынған мамыр айы көлемінде 20-ға жуық адам көмек алған. Яғни тұрғындар онлайн бұрышта отырып, халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының игілігін көрді. Өз мәселелерін оңай шешті. Құзырлы мекеме өкілдерінен нақ жауап алды. Жалпы бұл тұжырымдаманы іске асыруда Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті былтыр жыл соңында бастаған. Содан бері онлайн қабылдау жобасы өңірде аудан қалаларда жүзеге асырылуда. Игі істен Панфилов өлкесі де сырт қалған жоқ. Аудан әкімдігі мен бөлімдерінде Жаркент қаласы мен ауылдық округтерде онлайн қабылдау бұрыштары жасақталды. Мақсаты? Ауыл тұрғындары, аудан тұрғындары мекемеге келмей-ақ, өз үйінде отырып, болмаса осында қабылдау бұрыштары арқылы онлайн қабылдауға жазылып, мекеме басшыларымен, аудан әкімімен және оның орынбасарларымен өздерінің қажетті сұрақтарына мәселелерін шешуге жауап ала алады. Талдықорғанда коронавирусты жұқтырғандар саны күн сайын артып келеді. Оған себеп тұрғындардың карантин шараларын дұрыс сақтамауы. Осылай деп дабыл қаққан мамандар күн сайын тұрғындарға түсіндіру шараларын жүргізуде. Өңірде карантиннің жеңілдетілген шаралары енгізілген, алайда Талдықорғанда керісінше сақтық шаралары күшейтілді. Өйткен аумақта COVID-19-ды жұқтыру жағдайы бәсеңдемей тұр. Сондықтан мамандар қоғамдық орындарда бетперде киіп, арақашықтық сақтап, санитарлық режимді қатаң сақтауға шақырады. Дегенмен халық бұл ережелерді елемейтін сыңайлы. Аулаларда халық топталып жүріп, еш нормаларға бағынар емес. Әлі карантин біткен жоқ, маска кию керек.
балаларға дикеш жарына ойнаған кезде маскамыз барып жіберу керек. Өзіміз маска киіп, жолды жүрген кісілерге, балаларға көшедегі жүрген бәрін айтамыз. Балалар оған жүрген кезде ол маскасын бәрін алып тастайды. Аялдамаларда осы көрініс, арақашықтықты ұстанбауымен қатар тұрғындар бетпердені де тақпайды. Қоғамдық көліктерде де қорғаныш құралдарын таққандар қатары сирек. Алайда автобус жүргізушілері тәртіпті жақсы білет, жолаушыларға да ескертеді. Тіптен бетпердесіз салонға кіргізбейді. Біз міне жұмыста перчатка шешпейміз, маскамен жүреміз. Халыққа сондай не требованиямыз айтамыз, маскасыз, перчаткасыз кірмеңдер. Адамдар көп алмаймыз, тек қана мына орындықпен аламыз. Себебі әлі елдер возмущаться еткенде біз айтамыз, әлі ауру біткен жоқ, карантин біткен жоқ, сол үшін интервал болу керек. Иә, тәртіпке бағынған құл болмас, сақтансаң сақтайды деген өзіңнің ғана емес, өзгенің де денсаулығы үшін. Бұл өз кезегінде вирустың таралуын тежейді. Талдықалада соңғы тәулікте COVID-19-дың 10 жағдайы тіркеліп отыр. Апталық өсу деңгейі 7,5%. Еліміз бойынша жоғарғы көрсеткіш эпидемиялық жағдайдың күрделенуіне әкеп соқтырып отыр дейді мамандар. Оған себеп тұрғындардың карантин шараларын сақтамауы. Қаланың орталығындағы қоғамдық орындарда халықтың көп жиналуы және осы карантиндік шектеу шараларын сақтамауы осы инфекцияның ұшуына және көптеп таралуына келіп соғып отыр. Қала халқын жаңағы үйде отыруға тыйым салынған орындар, саябақтар, мына өзен жағасында қоғамдық демалыс орындарына бармауға шақырамыз. Кәмелетке толмағандардың ересектердің қарауынсыз жүріп тұруына, өз бетінше жүріп тұруына тыйым салынады. Талдықорғанда кешкі 8-ден кейін көшеде қыдыруға болмайды. Бұл облыс бас санитарының қаулысымен бекітілген. Сәйкесінше саябақтар да жабылған. Десе де кеш ауа ондай жиналған халықтың қарасы қалың. Ертен Талдықорған қаласы патрульдік полиция ротасын 8 автопатруль күнделікті қызметке шығады. Және олар парк жастар, Набережный парк және Қабанбай Батыр ескерткіші маңайында қызмет атқарады. Сағат 8-ден кейін егер жүріп атса, қала тұрғындарына ескерту беріледі және олар үйлеріне қайтарылады. Тұрғындар маска жүрсе, олар біздерге ескертеміз, маска кисін деп. Бүгінгі күнде қалада дертті 75 адам жұқтырған. Қазір инфекцияның алдын алу жұмыстары жүйелі жүріп жатыр. Еске сала кетейік, күнделікті облыстағы 6 зертханада тұрғындар сынама тестті тегін тапсыра алады. Амина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер аптада қайта қауышамыз. Аман сау болыңыздар.